Назарларыңызда информбюро. Қазақстанда 100 мыңнан астам адам наркологиялық есепте тұр. Бірақ іс жүзінде есірткіге тәуелділердің саны 2 есеге көп дейді мамандар. Әсіресе 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында синтетикалық есірткіге әуестенгендер көбейген. Қазір 14-15 жас аралығындағы, яғни оқушылардың арасында есірткіге ергендер көп екен. Бет әлпетімен есімін жасырып, өзін Тимур деп таныстырған жеткіншектің жасы 16-ға енді толған. 2 жылдың ішінде анаша, тұз, мефедрон сияқты есірткінің түр-түрін қолданғанын айтады. Есірткінің дәмін 8-ші сынып оқып жүрген кезде достарының қолқалауымен татып көрген. Кейін бірте-бірте тәуелді бола бастадым дейді. Соның кесірінен галлюцинация пайда болып, денсаулығы нашарлаған. Өздігінен тәуелділіктен арыла алмаған оны ата-анасы наркологиялық диспансерге емделуге әкеліпті. Почки. Уақыт өте келе тәуелді болдым. Құмарымды қандыру үшін ата-анамнан ақша сұрай беретінмін. Олар бермесе ұрлауға көштім. Кейін денсаулығым әлсіреп, психикам әсер етті. Бүйрек, жүрек, өкпе, бауырға зақым келді. Өзін таныстырғысы келмеген бұл жас жігітте анашаны 16 жасында шеге бастаған. Систематически. Мен анашаны күн сайын шеккім келді. Онсыз өмір бос көрінетін. Кейін көлік жүргізу құқығынан айырылдым. Артынша менен бәрі алшақтап кетті. Емделіп шығып қайта жұмысқа тұрсам деймін. Отбасыммен қайта қосылғым келеді. Нарколог мамандар синтетикалық есірткіге тәуелді адамдардың жасы жыл сайын жасарып бара жатқанын айтады. Бұрын 20-25 жастан бастап әуестенсе, қазір 13 жастан бастап наша шегетіндер көбейген. Сейчас больше и больше вовлекается. Өкінішке орай синтетикалық есірткіні қолданатындар көбінесе жасөспірімдер. Әрі қарай жалғаса берсе, дерт жасарып, жастарымыз ауру болады. Ал оларды емдеу өмір бойына созылуы мүмкін. Бір ғана Петропавлда жарты жылдың ішінде есірткіні мөлшерден тыс пайдаланған 3 адам қайтыс болған. Ал Қазақстанда 111 мың адам нашақор ретінде есепте тұр екен. Оның 300-ге жуығы кәмелетке толмағандар. Өкінішке орай есепке ілікпеген қара түнектен арыла алмай жүрген адамдар қанша екені белгісіз. Руслан Жасұланұлы, Жұлдызбек Ермұханов, информбюро, Петропавл. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.